Яндекс таксидің тарифтері келесі жылы да төмендемеуі мүмкін. Өйткені сот бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің Яндекс такси жұмысына қатысты жүргізген тергеуін заңсыз деп танып отыр. Сондықтан болар басы дауға қалған компания өкілдері ұстанымдарын әрі қарайда дәлелдей бермек. Ал бәсекелестікті қорғау департаменті тергеуді жалғастыра беруге ниетті. Себебі Яндекстің компаниясы нарық құнынан 36%-ға көп екеніне көз жеткізіпті. Демек бағаның шарықтауына да дәл осы факторлар әсер еткен. Алматы қалалық бәсекелестікті қорғау департаменті тұтынушылардың тарифті негізсіз өсірді деген шағымдарынан соң Яндекс такси қызметіне қатысты тергеу жүргізе бастаған еді. Алғашқысы компанияның қызметін асыра пайдалануына байланысты болды. Яғни көпшілік серіктестікті адам тасымалдау нарығында теңдесі жоқтығын пайдаланып, қызметті қалай болса солай ұсынады деп айыптады. Бірақ бұл іс аз уақыттан соң тоқтатылды. Ал бағаны қолдан көтеру дерегі бойынша сот департаменттің бұйрығын ішінара қанағаттандырмады. Бұл компания өкілдеріне сенім ұялатқан секілді. Әрі олар әу бастанақ жұмысымызда ағаттық жоқ, ақтығымызды дәлелдейміз деп сендірген. Сот біздің ұстанымымызды қолдап, бәсекелестікті қорғау және дамыту департамент жүргізген тергеудің көп бөлігін заңсыз деп танып отыр. Сондай-ақ біз тергеу заңсыз деп санаймыз. Сондықтан өз ұстанымымызды әрі қарай да дәлелдей береміз. Бірақ әзірге сот шешімі заңды күшіне енген жоқ, сондықтан департамент өкілдері тергеуді одан әрі жалғастыра беруге ниетті. Себебі тексеру кезінде Яндекс таксидің нарықтағы үлесі бәсекелестеріне қарағанда әлдеқайда көптігі дәлелденген. Мәселен, өткен жылы Алматы қаласындағы үлесі 84.34% болса, 2022 жылдың алғашқы жарты жылдығында 95.3%-ға жеткен. Демек, нарықты жеке дара игеріп отыр. Яндекстің комиссиясы қосымша құн салығын қоса алғанда 17%-ды құрайды. Ал бәсекелестерінің ең жоғары комиссиясы 12.5%-дан аспайды. Сәйкесінше бұл көрсеткіш 36%-ға артық болып отыр. Одан бөлік таксопарктер жүргізушілер табысының 4%-ын ұстап қалады. Мұның бәрі бағаның өсуіне әкеп соғып отыр. Департамент өкілдері есепті кезеңде Яндекстің нарықтағы бәсекелестерінің үлесі 0.6% көлемінде болды дейді. Әрі сотта компания тарапынан заң бұзушылықтар барын жоққа шығармаған. Яғни мамандар алдымен 2022 жылға талдау жасап, сосын тергеуді жалғастырады. Нұрболат Жаңабекұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.